Мен Ақбар Жармағамбетов сіздерді Алматыдағы ең үздік жаттығу залдарының желісіне шақырамын. Достар, қазір сіздерге пресске арналған менің сүйікті жаттығуым көрсететін боламын. Менің ойымша, бұл жаттығу барлық жаттығулардан ең маңызды, ең тиімді. Нагрузканы өте жақсы береді. Ол турникті аяқты көтеру. Кеттік. Бұның техникасы аяқты барынша жоғары қарай көтеру. Турникті ілінеміз. Аяқты барынша көтереміз. Тигіздік. Түсірген кезде пресстің күшімен ұстап түсіреміз. Қайтадан көтердік, дем шығарамыз. Түсірген кезде пресстің күшімен түсіреміз. Қайтадан. Иә, басында бұл жаңадан келген адамдарға өте қиын. Сондықтан біз тіземен жасап бастаймыз. Көрсетемін. Тізені максималды жоғары қарай көтереміз. Және де жай пресстің күшімен түсіреміз. Қайтадан көтердік, жай пресстің күшімен түсіреміз. Демді шығарамыз. Түсіреміз, создық, барынша қысымнан жібермейміз. Қайтадан түсірдік, қысымнан жібермейміз. Басты мақсат прессті қысымнан жібермеу керек. Барынша көтердік, қысымда ұстадық, создық, қайтадан көтердік. Создық, қайтадан көтердік. Ең маңыздысы ол жіберіп қоймау керек. Ал енді жіберілетін басты қателіктер. Біріншіден, ол аяқты тастай салу. Екіншіден, ол прессті қысымда ұстамау. Үшіншіден, ол аяқты жоғары қарай лақтырып көтеру. Яғни раскачка жасау. Турникта тартып алмайтын адамдарға, көп ілініп тұра алмайтын адамдарға осындай лямкалар өте қажет. Өте жақсы пайдасы бар. Мысалы, лямканы осылай байлайды. Мысалы, мен өзім жалғыз жақсылап тұрып осылай байлап қойсам болады. Осылай ілініп аяқты жоғары қарай көтереміз. Мысалы, мен аяқты 30 рет көтеремін. Бірақ қолым көп ұстамайды. Сондықтан осылай лямкалар өте қажет болады маған. Осындай жақсы кеңес сендерге, достар. Достар, сәлем. Бүгін бізде өте қызықты романтикалық бағдарлама. Өйткені Арман Ашаның алдында махаббатын дәлелдеу керек. Ол үшін мен қызықты жаттығулар беретін боламын. Қалай болады екен? Көрейік. Достар, қараңдар. Сонымен бізде 10 жаттығу бар. 10 жаттығудың ішінде жетеуін жасап шығу керексің. Жасай алмасаң, Аша тілегін тілейді. Айфон алғың келе ма, немесе ресторанға барғың келе ма, жарайды ма? Жақсы. Аха, қазір айтып берсең, бір ойың бар ма? Білмеймін. Негізінде үнемі мен жасаған маған жасайды негізінде, бірақ Мен білмеймін, бағана не естіп тілеймін. қалдым, сен бірдеме алып бер деп сұрадың ғой. А, Арман. нет, не болып еді? Ұмытып қалдым. А, сағат, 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 iWatch. Сағат па? iWatch. Иә. Иә. Бүгінгі эфирде орындай алмасам, шешіп бере саламын ғой өзімді. Жоқ, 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 жаңадан сатып аласың, жарайды ма? Келістік. Ал, келістік. Давай. Ал, достар, алдымен разминка жасап алайық. Алдына қарай мына жерге екеуің тұрыңыздар. Аха. Қазір маған қарап, жаттығуларды қайталаймыз. Жарай ма? Басымыздан бастаймыз. Басым айналып кетті. Келесі жаққа. Жақсы, иыққа көшеміз. Мектеп есіме түсіп кетті. Мектепте Иә, жасайтын иә, едік бұндай жаттығулар. Бас айналды. Достар, енді бірінші жаттығуға көшеміз. Ең бастысы, жеңіл жаттығудан бастаймыз. Ол скакалка, секіріп беретін. Білесің бе? Иә. Кезінде секіргенбіз. О, ой, ё-моё, сейчас привыкнем. Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Алдымен түсіндіріп берейін, иә. Қазір сендер бірігіп секіресіңдер, иә. Аша жақын тұрады, сен секіресің. Сендерге қазір екі мүмкіндік беремін. Одан кейін 30 секунд тоқтамай секіру керексің, жарай ма? Ал енді мен қазір секундомер қосам, тоқтамай 30 секунд секіру керексің, жарайды ма? Аха. Арман, Аша, дайынсыңдар ма? Ready. Бір, екі, үш, кеттік! Өте жақсы. 10 секунд. Жалғастырамыз, жалғастырамыз, ары қарай жалғастырамыз. 20 секунд. Оп. Тағы да. Стоп. 30 секунд. Жақсы. Бірінші мүмкіндік болды. Сонымен, достар, попытка номер 2. Дайынсыңдар ма? Дайынмын. Аша, Арман. Кеттік. Бодаша, дайынсың ба? А, готова. Кеттік. 10 секунд. Жалғастырамыз, жалғастырамыз. Жақсы, жақсы, жақсы келатсың. 25 Давай, давай. секунд болды. Ал кеттік. Соңғы бітіріп тастайық. Ана мектеп кезіндегі жарыстар есіме түсіп кетті. Осындай бір нәрсе болатын еді ғой, олимпиада. Жақсы. Да. Сонымен, достар, бірінші жаттығуды мен қабылдадым. Келесі жаттығуға көшеміз, ол приседание. Арман, сен осында тұрасың. Аша, осының үстіне мін. Сен мойнына мінесің. Вау. Мойнына мінесің, иә. Байқа, байқа. Аха. Прикинь. Тапсырыс берем. 10 рет приседание жасау керек Ашамен. Кеттік. Оп, бір, екі, үш, өте жақсы, төрт, бес, алты, жеті, Веселуха. сегіз, жақсы, Карусель. 9, бір қалды, 10. Красавчик. Жарайсыңдар. Аяғың мықты екені көрініп тұр. Иә, аяғым Футбол мықты. ойнадың ғой, иә? Иә, мен негізі футболистпін ғой, білесің ғой. Иә, мен әртістер арасында әлем чемпионымын. Жарайсың. Мен мақтаншақ емеспін. Өте жақсы. Екінші жаттығу қабылданды. Келесі жаттығу — отжимание. Арман, сен классикалық түрінде отжимание жасайсың, бірақ өзіңе жасау жеңіл болады. Үстіңе Аша отырады. Тағы да. Соны сезбедім. Иә. Аха, о, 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 о. Ал, Арман, 10 рет жасау керек, Арман. Көтерді. Кеттік. Оп, көтерілеміз. Аха, оп, көтерілеміз. Бір, екі. Шынымен айтсақ, бұл жаттығу жеңіл емес. Бір біз тағы да бір мүмкіндік береміз. Ет, жартылай жасаймыз. Оп, Арман. Сонымен, бұл жаттығу мен қабылдамаймын, өкінішке орай. Бірақ одан басқа тағы бір жаттығу қосам. Сонымен, достар, төртінші жаттығу: аяқпен тренажерді итеру. Тренажерді емес, Ашаны. Сен дайынсың ба? Дайын. Дайын. Ол жаттығуды 20 рет жасау керексің. Кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, Ауыр ма? жеті, Ну, 20 Сегіз. рет жестко забиваться. 9, 10, Давай, давай. 11, 11, Давай, давай, 11. Давай. 12, 13, 14, жасаймыз, жасаймыз, 15, 16, 17, 18, 19, енді біреу бар, 20. Молодец. Тым жеңіл жаттығу бердім саған, бар ғой. Жеп жеңіл жасап тастады, 20, 25 рет. Бұл жаттығу қабылданды. Молодец. Жаттығу нөмір 5. Сонымен, қара, Аша, сен қазір Арманға көмектесу керексің. Қалай? Сен планкада тұрасың, Арман Ашадан секіреді. Кеттік. Арман, Аша, дайынсыңдар ма? Иә. Сонымен кеттік. Бір. Секіреміз, Арман. Екі. Секіреміз. Үш. 10 секунд өтті. Төрт. Давай, давай, Арман. Жарайсың. Жақсы келатсың. 25 секунд өтті. Кішкене ғана қалды. Шыдаймыз. 30 секунд. Мен білмеймін, қайда асып бара жатқанымды. Асықпай істесем де болады ғой. Мен Өте жақсы. 40 секунд. Я не могу Кішкене қалды. больше. Аша, шыда, шыда, Аша. 15 секунд қалды. Шыда, Аша. Шыда, 10 секунд қалды. У меня все тело болит. Арман үшін, Арман үшін, мен үшін. Я не могу уже. 5 секунд. 3 секунд. 2, 1, 0. Стоп. Өте жақсы. Жарайсыңдар. Арман тигр. Арман жеңіл тигр. болған жоқпын. Сонымен, достар, бесінші жаттығуды мен қабылдаймын. Қабылдаймын дейді. Рахмет, Ақмар. Келесі алтыншы жаттығу. Пресс жасаймыз. Қазір қараңдар. Қазір Арман пресс жасайды. Аха. Сен отырып алып аяғын ұстайсың. Арман көтеріледі. 20 рет жасау керексің. Сен сосын ауысып сен жасайсың, жарайды ма? Аха. Давай, Арман, жатамыз. Көтерілген кезде Ашаны сүйесің. 20 рет сүйесің. Түсіндің ба? Ашаны 100 рет Сонымен? істесем болады. Кеттік. Бастаймыз. Сүйеміз, сүйеміз, сүйеміз. Үш. Это что там Не уже? деген романтика. Басынан смотреть нельзя, да? Алты. Видео. Жеті. Блок қойып тастамасын. Сегіз. Арман, жарайсың. Тоғыз. 10. 11. 12. Сүй, сүй. 13. 14. Маңдайынан сүй. 15. 16. 17. 18. 19. Енді Біреу біреу. қалды, біреу қалды. 20. Ай, жарайсың. Жарайсың, Арман. Сонымен 20 романтикалық сүю. 20? Кеттік. Көп қой, 20. А можно былай? Иә, көтерілсең болды. Иә. Көтерілсең болды. Аха. Бір, Вопрос поставили. екі, Нет, А, да, свой. логично. үш, Как раз я маленькая. төрт, Тяжело. Очень не хочу Жасаймыз. делать. Бес, алты. Аша, жаса. Прессін шығарасың заодно. Ага. Сегіз, тоғыз, Ой, не могу. Кажется, мне он. нужна помощь, нужны руки. Давай. 10 ақ қана қалды. Давай. О, 11. Арман, көмектеспейміз. 12. Не деген махаббат, бір біріне көмектеседі, а? Жарайсыңдар. Қанша болды? 15. 15. 15. эй, 16. 17. шморотор. 18. Дұрыс. 19. Ең соңғысы қалды. Аша. 8. 20. Жарайсыңдар. Ұры. Бұл жаттығуды қабылдаймыз. Сонымен, достар, келесі жетінші жаттығу. Арман отжимание жасайды. Аша кішігірім пресс жасайды. Бір, екі, үш, кеттік. 1, 2, асықпа, 3, бірдей, 4, Арман, асықпа, бірге, 5, 6, 7, Неше рет? 8, 20 рет, 9, 10, екеу бар, 19, 20. Жарайсыңдар, жарайсыңдар. Құтты болсын, жетінші жаттығу қабылданды. Сонымен, достар, келесі сегізінші жаттығу арқаға арналған. Ал кеттік. Опа, бір, байқа, байқа, екі, аха, байқа, байқа, жай, жай, үш, төрт, бес, жақсы, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11, 15 рет, 12, 13, 14, 15. Тоқтаймын. 50 килограмм аяқталды. Біз соңына жетіп қалдық. Тоғызыншы жаттығу — приседание. Енді қазір бірігіп 20 рет жасаймыз отыру. Сонымен, бір, екі, үш, кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, өте жақсы, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12, 13, больше. Қалды, 14, 15, бесеу қалды, 16, 17, 18, 19, соңғы, Арман, 20. Жарайсыңдар, жаттығу қабылданды. Басты жүлде — iWatch. Соңғы 10-шы жаттығу. Арман жасыра ма екен? Қалай ойлайсыздар? Иә. Енді бізде осындай жаттығу. Арман, сен ашаны қолға ұстайсың. Енді қыз ұзатуда ұстадың ғой, көтердің ғой. 10 рет бицепске көтеру керексің. Осылай, жарай ма? Көрейік. Осыны жасасаң, біз осыны қабылдаймыз, сен жеңдің деп айтамыз, жарай ма? Бір, екі, үш, кеттік. Өте жақсы едік қой біз. Бір, екі, үш, төрт, өте жақсы, бес, алты, жеті, жарайсың, сегіз, тоғыз, 10. Бүкіл зал, бүкіл зал. Иә, Арман. Yes, iWatch өзімде қалатын болды. Сонымен, жарайды. Мен бір нәрсе айтып кетейін. Жаныма сонда да iWatch алып беремін ғой, Құдай қаласа. Ай. Не деген махаббат! Құтты болсын, мәңгі бақытты болыңдар. Рахмет. Сонымен, біз Рахмет. бүгінгі бағдарламаны тәмамдаймыз. Сіздерге көп көп рахмет. Рахмет саған. Келесі кездескенше.